армысыздар құрметті көрермен қауым бұл тарихшымен сұхбат бағдарламасы бағдарламаны жүргізетін мен О ожайұлы ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін белгілі қоғам қайраткері танушы серік ерғали Мұрза. аға мына жалпы қаңтар оқиғасынан кейін бір дүниенің ұрғағынан шығып бір тиянағынан шығып алған жағдайдамыз сондықтан ә, ә, дәл осындай бір көңіл күйде уақыт тауып сөзіміз шықпай келген ықыласыңызға алғысымды білдіремін енді сұхбаттың ең алғашқы әл-қисасын мынадан бастасам деймін өзіңіз келеді дегеннен кейін енді өзіңізді алдын ала жоспарлап жүргем жазған сызған дүниеңізді берген сұхбатыңызды бір қатар қарап шықтым сонда сіз ә, мына наурызға қатысты сұрайын деп отырмыз ғой негізгі бүгінгі литмотип сол тақырыбымыздың сонда қара ә, аңғарғаным бойынша сіз наурызды сауық сайран дегеннен көрі оны ұлттың болмысы мен танымы ұлтты ұйыстырушы жүйе ретінде қарастыратыныңызды аңдадым дұрыс айтып отырмын ғой демек сол сұхбаттың арасында мені мәдениеттанушы қылған да осы наурыз еді дейсіз right. ал енді мына құх, біз соншалықты сіз наурызға осыншалықты уақытыңызды арнағанда ә, ы сарп еткенде біз соншалықты нені түсіне алмай жүрміз біз үшін бұның ассоциациясы жай бір мереке ә, соны өзіңіз осыны таратып айтып берсеңіз нені аңғара алмай отырмыз біз әлде біз өте бір жеңіл желпі түсініп отырмыз ба жақсы өте жақсы сұрақ ә, енді өзің мына қаңтар оқиғасын қозғап кеттің шын мәнінде қаңтар оқиғасы бәрімізді дел сал қылып кетті бұл мына әсіресе осы туындыгерлік шығармашылық жағындаы жүрген адамдардың барлығы саясатшы болуға мәжбүр болып отыр есімізді жинап жүрміз қазір енді қырық күннен кейін есімізді жинап оның үстіне өз басым осы наурызтанушы болғаннан кейін наурыз жақындап қалды жаңағы сұрағың өте дұрыс наурызды өте тар ауқымда бір бір екі күндік ішіп жейтін нәрсе деп қарап жүрміз жалпы мерекемен тойды ажырата алмай жүрген халықпыз біз той деген ішіп жеу ғой ендіәие ол материалдық жағынан да басқа жағынан да ішіп жеу ал мереке деген ол ұлттың болмысы мен мына рухани тұнбасын соны тұтыну а, оны енді тұтындыра білу мемлекетке байланысты мемлекетті билеп отырған адамдарға байланысты ә, жалпы осы руханияттың айналасындағы азаматтарға байланысты соны халыққа жеткізу жеткізбеу біз 30 жыл бойы тек қана наурыз емес жалпы руханиятты ә, екінші қатарға ысырып тастадық әуелі экономика сосын саясат деген сияқты әуелі ішіп жеу әуелі материалдық игілік сосын руханият дедік көрдіңіз ба өрін. ал енді рухани жаңғыру саясаты басталды бағдарламасы сөз тіркесі басталды оның өзіне де бір бес жылдай болып қалды бірақ рухани жаңғырып жатқан қазақты көрдіңіз ба көрмедіңіз бе мен білмеймін мен ондай көре алмай себебі мына әр нәрсенің басында бір кәсібилік кәсіпқойлық ә, мазмұн болмаса соның маманы болмаса адамы болмаса кез келген жақсы тақырып ол шұлғау болып кетеді аяққа түсіп кетеді сондықтан ә, наурыз тақырыбы да ә, сондай бір тәркетіліп келе жатқан тақырыптың сондай біздің бір құндылығымыздың біреуі бұл тақырыпқа мен барғалы жиырма жылдан асып кетті шын айтқанда ә, осы 2001 мың бірінші жыл ма еді мәдениет жылы болды мх сонда ә, осы тақырыпқа келдім себебі бұл тақырыпқа келген себебім ә, ресми түрде біз 21 бір жиырма екісінде наурыздың енді қазір мемлекеттік мерекенің қатарына қосып қойдық өте жақсы ал бірақ ә, мынау мен туып өскен өңірде бұл он төртінші наурыздан басталып кетеді да сосын мен ойладым бұнысы несі ал енді қазекең жалпы сол мына сексен сегізден басталды колвиннің и дәуірі өткеннен кейін өтер өтпесте сол кезде ә, күн мен түннің теңелуі деген ауруға тап болдық ол рас күн мен түннің теңелетіндігіи бірақ күн мен түннің теңелгендігін біздің халық ешқашан ойбай күн мен түн теңеліп жатыр деп ауызға алып көрген емес оны тойлап көрген емес наурыз дейді оны он төртінші наурыз дейді сосын мен ойландым бұл қалай деп зерттеуге көштім ал күн мен түннің теңелуі жылына бір рет емес көктемде ғана емес күзде де теңеледі онда күздегі күн мен түннің теңелуін неге тойламаймыз дұрысұрс тойлаған оның енді аты сабан той болған негізінде оның желеуі басқа сонымен ыыы ә, кірісіп кеттік қой ә, сонда айтайын дегенім жалпы мына мемлекеттік мерекелерге басқаша қарау керек оны қарататын бізде мәдениет министрлігі бар бізде рухани жаңғыру деген орталық бар екен бізде қоғамдық даму институты деген бар екен бізде тағы ақпарат және қоғамдық дамыту, даму министрлігі бар екен екі министрлік бар бір қо... Бі әрбір облыс орталығында рухани жаңғыру орталығы бар екен не деген керемет баймыз бірақ неге біз рухани жұрдаймыз сол сұрақ туып айналып келе береді да ал енді мен 20 жылдың ішінде ыыы ә, бір кітап бітірдім қазір екінші кітабым дайын біреулердің соңына түсіп жатырмын мынаны басып шығарайық деп осы алдағы наурызды басып шығарсақ жақсы болар еді мен алдағы наурызға мүлдем басқаша көзқараспен қарап отырмын да бұл бұл да наурызға қатысты кітап па иә наурыз наурыз дама деп аталады дама өйткені мәшһүр жүсіп атамыз наурыз нама емес қазақша наурыз дама деп атаған наурыздау мейрамдау мерекелеу етістіктің өзін дұрыс қоюымыз керек нама деген парсының сөзін алады да рұқсат нама дейді мен өзі лингивистикамен де айналысамын ғой әрине әрине әрин, әрин, әрин. наурыз нама дейді наманы тықпалап әбден біз мамалап қалдық енді аыр айналғанда сіз осы ұлы күн дегенге де ұлыс дегенде сіз ол іс деп жүрсіз ғой енді біздің ауыз екі тілде ұлыстың ұлы күні деген сөз орнығып қалған тіркес иә Бұлай қарасаңыз жай қарапайым қисынмен логикамен қарасаңыз ұлыс дегеніңіз баяғы шыңғысханнан қалған жошыны ұлы жошының осы жерде алтын орда құрған кездегі ол қағанат империя мемлекет деп аталмаған жошы ұлысы деп аталған Бұлай қарасаңыз ол мемлекет өз алдына бірақ оның басты мемлекеттен қағанаттан бір бөлше, бөлінген бөлшегі сияқты ұлыс Ү -ү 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 қазірге қарағанда ресейдің губерниясы ол ұлыс болып есептеледі иә бізде қарасақ ол облыс көрдіңіз ба ал жалпы мемлекет болғанның өзінде де ол мемлекеттің емес бүкіл адамзаттың мерекесі болған оны қазақтар білген тек біздің мерекеміз деп есептемеген ғой қазір мына 14 төртінші наурыз қазақтың наурызы ә, күн мен түннің теңелген жиырма бір жиырма екісі парсының наурызы деген бір ә, түсінік бар теріс Үм. олай емес иранда парсылар 14 төртінші наурыздан бастайды Үм. бұл а, бүкіл адамзаттық 14 төртінші наурыз дегеніңіз қазіргі Григориан бойынша юлиан күнтізбесі бойынша ол бірінші наурыз ал бірінші наурызда жаңа жылды рим империясынан бастап ресей империясына дейін мың жеті жүзінші жылға дейін петр ә... бірінші патша өзгертті ғой жаңа жыл Үху. болып келді көрдіңіз ба яғни бұл бүкіл адамзаттық жалпы адамзаттық астрологиялық күнтізбеге негізделген жаңа жыл еді Үху. Үху. енді ұлыстың ұлы күні деген не сөз деп ойлап жүрдім оны бір күні бірақ қарасаңыз егер бұл бүкіл жер бетін шарпитын қамтыған мереке болатын болса және ғаламдық деңгейде бұл сол күні үлкен өзгеріс болатын болса астрологиялық кәдімгі оны астрологтардың өздері бүкіл планета бір шеруге бір сапқа тұрады деп айтады иә yeah, yeah, yeah. демек бұл ұлы күн ғой ұлы онда ол ұлысқа неге біз тилейміз мысалға yeah. неге біз ыы ә, жасар балаға атасының аяқ киімін немесе керісінше атасына баласының аяқ киімін кигіземіз яғни бұл олы күн ұлы іс ұлы іс ұлы деген сөз қазақтың ұғымында жербетіне сәйкес болмаған Жербетіндегі ешбір адамды ешбір істі адамның қолынан істелгенді ешқашан ұлы деп айтпаған тек олы ленин болу мүмкін Шыңғысқан олы болды былай қарасаңыз оны ешкім олы деп атаған 12 екі бірде біреуі шыңғысқан ұлысың деген жоқ шыңғыс деген атақ берді соның ішіне бәрі сыйды көрдіңіз ба ал ұлы деген ұғымды ол ғарыштық ауқымға арнаған біздің халық ата бабамыз ұлы істің ұлы күні көрдіңіз ба яғни күн мен түнді теңетіп тұрған жаратушы тәңір алла тағала күнді атырушы да батырушы да сол батырмаймын десе бір күні батырмай тастайды оны әуелден білген ислам дініне дейін білген бес мың жыл бұрын білген көрдіңіз ба кемінде оның бәр жағында кетіп жатыр соған қарағанда ұлы істің ұлы күні ұлы іс деп құбылыс деген сөзді айтады құбылыс деп біз кешегі совет одағынан бері қарай құбылыс деген сөзді алып жүрміз оның ар жағында ұлы іс яғни бұл ұлы іс деп делоны айтпайды қазақ ол құбылысты айтқан яғни адамнан жоғары тылсымды іс деген көрдіңіз ба сосын мына мынандай сөз бар басына іс түсті дейді басына іс іс түсті дейді ол не ол ана жақтан бір бұйрықпен сенің басыңа бір сынақ келді деген сөз жеке өз басың емес яғни ана алла тағала жаратушы саған сен бір ә, неден өттің ба этаптан сатыдан мына істі де жіберді саған бұйрықпен ықыласқа мынадай істі бұйырамын осы сынақтан өтіп көрсін ал hmm. бұл дүниеде сенің басыңа іс түсті әрмен, жақсылық емес ол сонда істеген ол тек қана бір жақты нәрсе емес ол адамнан тыс ғаламдық ғарыштық деңгейдегі бір құбылыс сонда ұлы істің ұлы күні неге ұлы күн өйткені бүкіл ә, кеңістікті жаңартып тұр наурыз кеңістікті жаңарту бүкіл табиғат жаңарады енді бізде ә, мына қысқы күннің ең қысқарған күні болған жиырма бірінші желтоқсан желтоқсан да атап өткен оны нартуған деп атаған атаған ба бұнда нартуған деген нар шубастарда нартукан дейді қазір татар ағайындар наурызды ә, күні кешеге дейін шатастырып нардуған нар деп атап келген нартуған деген адам есімі де бар ғой ә, нұртуған бар нартуған бар нартай бар нұртай бар ол қайдан нар деген сөз өзің білесің моңғол түркімонғолдарда күн айтады нар ә, бұның ана нарға қатысы жоқ иә yeah, бұның ана тү, түйеге қатысы жоқ де солай деп жүргенмін ана түйенің бір өркешті түйенің траекториясы мен күннің ә, шығуымен батуын соны айтатын шығар деп олай емес Үм. сар деп айды айт айтқан бұл бірнеше мың жыл бұрынғы тарихы бар сөз ол тек қана қазаққа моңғолға қатысты емес ол бүкіл дүние жайылып кеткен содан келеді да ислам діні келгенде соны жаңағыдай өзінше ә, трансформация жасап нұрға айналдырып жібереді м hmm. нар дегенің күн нар деген мифологиялық күн Keremid. нұр дегеніңіз сол керемет көрдіңіз ба Keremid. содан келеді да біздің ә, нар туған деген де жырау бар нұр туған деген де жырау бар неге жырауларды да атайды көбіне жырауларды да атаған байқасам hmm, hmm, hmm. олар жырды нұр сияқты төгеді әңгіме көп ықылас иә сондықтан жаңағы ұлыстың ұлы күнінен кетіп қалды ғой иә сол ана сөзді ауызекі сөзде ұлыс болады да ұлы ыс ұлысқа айналып кетеді қарапайым халыққа ол ұлыстан басқа ештеңе жоқ анау өйткені басқа идеология басып кетті ислам идеологиясы келді одан кейін советтік идеология келді бірінің үстіне бірі былай қабаттасып жатқасын біз әбден шатасып кеттік дұрыс айтасыз менің өзім ойым соның бәрін аршып жатырмын да дұрыс мынау жаңаы сөзіңізден шығарады шығады мына тарихта ыыы ә, иса пайғамбар дүниеге келместен төрт мың жыл бұрын жер үстінде Ассирия және бабилон деген мемлекеттің болғандығын білесіз алты мың yeah. жылдай ә. иә көбінде сол бабилонның негізгі халқы халдей деп аталғандығын yeah. ал олар көне көшпелілер екендігін яғни мына mm -hmm. сонда бертен келіп ана парсылар оны жаулап алған кейін біз енді мыны айтқым келіп наурыз деген сөзді біз өз жалпы ассоциациясын кімге беріп парсының сөзі наурузден шықтан деп yeah, жүрміз yeah, yeah, yeah. ғой. мынау ең қызық жері жаңа уақыт ескі ә, түсініктерге түзету жасау жасайтындығымен ғылым ғой әрине иәәе сондықтан міне иә біз осы уақытқа дейін наурызға қатысты біз иланып қалған нанып қалған түсініктерге жаңа түсініктер келді ме қирататын иә yeah, қасаңздиә енді сіз наурызндеиә yeah, маған бұ, мысалға басқа кезде мен ренжитінмін мына халық неге түсінбейді оның түсінбеуге қақы бар өйткені басында жаңағы айтқан бірнеше идеология қабаттасып жатыр да оны бірте бірте тоң сияқты жібітіп ерітіп аршып сосын барып жылтыратып міне деп беруіміз керек қой мысалға бір сөз жаңағы көрісу дейді батыста көрісу күні деп шықты да мен өзім батыста туған адаммын и сол наурызды ешқашан ұмытпаған ауылда өскен адаммын жаңағы қазақта қазір біздің ақпарат ә, ә, кеңістігінде ә, қазақ халқы мың тоғыз жүз жиырма алтыншы жылдан бастап сексен сегізінші жылға дейін наурызды ұмытып кетті тойлаған жоқ мерекелеген жоқ дейді да кешіріңіз мерекеледі халық деңгей халық деңейде ұмытқан жоқ әрине ресми деңгейде тұрар рысқұлов мың тоғыз жүз он бесінші жылы оған дейін алаш орда көтерген ғой наурызды олар көтергенде сосын ресмилетіп тұрар рысқұловтың қолымен ә, түркістан республикасында наурызды кәдімгідей бекітеді сол кезде жиырма бір жиырма екісіне мен ә, солай бекиді одан бері қарай жиырма алтысына тоқтатып тастайды жиырма алтысынан бастап қазақтың бүкіл қаймағының бәрін қырады жояды сүргіндейді қуғындайды содан кейін ә, бүкіл наурызға не қояды тыйым салады себебі наурыз бүкіл түркілерді біріктіретін идеология идеологияның көзі наурыз ол мереке емес м көрдіңіз ба Үм. сөйтіп сексен сегізінші жылы колбинді ә, халық жан жақтан қысқан кезде амал жоқ ол бірдеңе қазаққа жағу керек мына ұстап тұру керек қазақты сексен алтыншы жылы әйтіп бүйтіп қырды жарайды сексен жетіден кейін ыңырсып көтерілдік содан кейін басымызды көтере бастадық қой кө. содан кейін жан жағынан өзбек өзбекәлі жәнібеков ағамыз бастап мұхтар шаханов қостап мекемтас мырзахметов бар мардан байділдаев бар мықты кәдімгі мүйізі қарағайдай ғалымдар солар жаңағы қолына айғақты беріп тарихты беріп өзбекәлі ағамыз арқылы колбинге шығып жаңағына наурызды дүниеге қайтадан ғым, келтіреміз ғым. содан ә, ал біздің ауылдарда мысалы батыста бұл он төртіне үзілген жоқ он төртіне ылғида бір қызық жер біздің бала кезімізде қалай он төртіне келеді наурыз күні келеді жердің бәрі лайсаң қар еріп быт шыт болатын ол не десек ана әке шешелеріміз айтады ей он үшіне дейін тоқсан күн қыс болады дейді он төртінен бастап көктем басталады дейді ал ол не десең аспанда мына күн ә, жаңағы ә, тоқты зодиак жұлдыз шоқ жұлдызына келеді сонда қамал деген қозғалмайтын темір қазық сияқты жұлдыз бар екен ұх, ұх. соған тақап келеді екен сол кезде жер бетінде көктем басталады Үм, 14 он келеді ол иә сол он төртіне келеді бұрынғысы бірінші наурыз сонда наурызыңыз құбылыстың басы бүкіл ғаламдық жаңару жылдың басы мүшелдік жылдың басы барыс бірінші қаңтарда кірмейді барыс он төртінші наурызда кіреді мүшел 14 он төртінші наурыз көктемнің басы үш нәрсе бір күніге келеді яғни ғаламдық деңгейде жер бетінде рестарт болады перезагрузка болады барлығын обнулять етеді нөлдендіреді жоят, қайтадан өмір басталады көрдіңіз ба жыл сайын солай болған ол алланың солай жасап қойғаны сосын анаға сіз аңыраайоы қазір айтайын осыны енді он төртіне халық жаңағы әлі қалған жоқ жиырма бір жиырма екісіне барлық жерде ресми мерекеленіп жатыр ғой сосын алады да он төртінен бастайды одан журналистер жас журналистер уже бәрін ұмытып қалған ей бұл қандай мереке десе дейд. амал дейді амал деп отырғаныы жаңа қамал дейді мына ыы ә, саратовта ресейдегілер ә, бер жағындағы каспийдің бер жағының бәрі амал дейді ол хамале деп аталған парсының жазбасында оның әңгімесі де бар ол ежелгі вавилонда бабылда хамал деп аталған шо жұлдыз жыл, ха деген маңдайды білдіреді дейді мал деген тоқтыны білдіреді кішігірім енді мал дегенің әлі күнге дейін қазақта мал жалпы мал деген қазақта совет одағына дейін үкіметіне дейін қой ешкі ұсақ малдарды атаған малта деген сөз орыстың малый маленький деген сөздердің барлығы біздің сол мал деген сөзден шығады ұсақ деген ұсақ дейді ғой ал қа деген маңдайды білдірген енді келдік осыданкелесіңда қахан деген сөз бар қақан қақан қандардың ханы иә маңдайдағы хан дегенді білдіреді төбедегі хан дегенді білдіреді төбе хан дегенді білдіреді қахан көрдіңіз ба этимологиясы сол қа деген қасқа деген сөз бар ана қадан алып отыр екен ғой содан бәрі тарап отыр ғой бері қарай қас дегеніңіз түбіртегі иә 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 көрдіңіз бе мына қабақ деген бар қабақ дегеніңіз маңдайдағы күйе деген сөз ана ең қас қассуда да ха ғой иә сол соның барлығы сөз құбылып бірінен бірі кете береді бірнеше сөз содан шығып негіз негізі бар негізі бар сонда енді қамалды біз амал қылып алдық та содан жаңағы енді анау өздері мерекелеп жатқан қорғау керек қой бұл қандай мереке десе біреуі амал күні дейді амал мерекесі дейді әлі күнге дейін амал деген мереке жоқ бірде бір этнограф қазақтың қазақта мынадай мереке бар деп да атаған жоқ неге ол болған жоқ ондай ал неге амал деп отыр амал деп атағанымызға отыз жылдай болып қалды яғни біздің бүкіл рухани құндылығымыздың бәрін төңкеріп тастадық та атауында мазмұнында бәрінде ол наурыз деп аталған hmm. наурыз деген парсының сөзі бола берсін парсының шыққаны әрі кетсе халық болғанына екі мың жылғы hmm. наурызға кемінде жеті мың бес мың жеті мың ойр көрдіңіз ба әрі берден соң деген сөздің өзі парсының сөзі солай бол рас па дегенді ыы ә, бірқатар басқаша қарап жатыр қазір білесіз бе бі? hmm. ол менің жаңағы кітабымда бар біздің лингвистер этнолингвисттер ой сәке ол дұрыс емес ө, нов руз деген бәрібір парсының сөзі ғой иә парсының сөзі ол қазір солай бір екі мың жылдай болды а оның ар жағында қалай болғанын білесің ба нау деген неге қазақшада қазақ сөзінде жүр науша деген неғып жүр науан деген неғып жүр наурызбай деген наурыз деген кіші жүздің ә, атасы наурыз батыр деген бала болмаған атын наурыз қойған онда неге парсы парсы болып жүр сол кезде не ө, парсыға табынған ба ол жердің бәрін қайта қарау керек руз деген сөздің өзі оның арғы кезінде роуз деген ра күн ро күн уз деген ауыз олжас сүлейменов орыс тіліндегі уз дегенді бізден шыққан уз ауыз деген сөз екенін дәлелдеп отыр яғни күннің еріні дегенді білдіреді әр жағында мифологиялық мәні неге ол шуақ дегенді білдіреді көрдіңіз бе жер бетін деп сүйіп алған шуақ дегенді білдірген ол кезде адамдар қазіргідей тіке сөйлемеген астарлап сөйлеген. мифологиялық образ берген бейне берген ал нау деген шалабайба деген ақын бар алдымнан ашылды бір науан есік дейді науан деген не науа деген сөз бар қазақта жылқы науа деп жылқыны кәдімгі ұзын мынандай астау yeah. су құяды суарады одан басқа науадай құйылу дейді қазіргі эскалатор бар ғой uh -huh. науа кәдімгі онымен көмірде жіберуге болады былай науа сияқты иә yeah. мұнайды айдауға болады дегендей яғни науан науан деген сөз бір көктен келіп жатқан бір құдіретті бір ә, береке дегенді білдіреді соның жолы дегенді білдіреді науан ол қазір ұмытылып қалды бұл кәдімгі қазақтың өзі оны мен індетіп шығарып отырмын этимологиясы кі этимологиялық сөздіктерде оның бәрін аша алмаған тіпті былай араб парсыға қатысы жоқ па парсыларда парсылар парсының сөзін қарау керек парсыларда ондай емес біздің мен біздегі мағынаны ғана ашымысалы бізде науан хазірет бар біліп отырсыз иә науан деген менің құда балам аыл дейсі көрінген жерде нау деген не бар нау иә түбірі енді дейді біздің тіпті сөздіктерде мынадай қате жүр Нау болса дау болады дейді дейді де нау дегенде де дау деп жүрген қазір оны ақжан машанов деген Матах. атамыз мықты олда да өте, өте ерекше ойшыл ол күсі нау дегеннің жаңа күн мен түннің теңелісу кезіндегі ә, жұлдыздардың ә, белгілі бір ә, күйін айтқан сол кезде ғалымдар оқымыстылар жақ жақ болып айтсатын болған Нау күні қашан деп Нау болса дау болады деген содан шығып тұр да наурыз келсе дау болады деген сөз ғой ал одан басқа наурызды ұлы істің ұлы күні деген қазақ оғыз мереке деген қазақ көрдіңіз бі? Оғыз мереке Оғыз мереке дейді кәдімгі неге бүкіл дүниенің оғыз шағы жаңа туып жатыр не, кеңістік Сон уыз мереке деп тұр сонда бұны қазақтан артық өте дәл түсініп ұғынып бейнелеген халық жоқ мына ә, парсыша жазбаларда наурыз туралы жазылған оны ә, низами омар қаям бәрі бірінен бірі көшіріп ар ә, жағындағы абестідан алған көрдіңіз ба сөйтіп ә, жазған бірақ ол парсы мемлекетінде өмір сүрмеген түркілер басқарған мемлекетте өмір сүрген омар қаян кешегі көрдіңіз ба ол омар қаямды парсының жаңағы математикі дейді ақыны дейді олай емес бәрін қайта қарау керек қазір бізге білдіңіз ба өйткені мысалға совет одағы кезінде негізгі ғылымның бәрі орысша жүрді ма әрине ал ол жерде қазақ қазақстан болмады деп қалай айтасың сол секілді бұнда сондай жағдай болған көрдіңіз ба яғни империя қағанаттар белгілі бір тілді ұстайды ханның кезінде ұйғыр тілі болды ескі ұйғырс дұрыс айтасыз сол секілді нәрсе ана аңырақайдағы немен бір дұздай кетіңізші өте қызық нәрсе иә yeah. <laughs> мен осы наурызды шұқып жүрген кезде ермек ә, нарымбаев деген қоғам қайраткері бар қазір түрмеде отыр неге okay. оппозицияда okay. демократиялық қоғам керек деп Украинадан өзі келіп келген бойда ана бітпеген ә, мерзім бар екен қайтадан отырғызып соның анасы нарынбаева деген апай қайтыс болды Ө... әкесі мықты суретші астанада тұрады қарағандының азаматтары ғой мхм арғындар сол апайдың мықты кітабы бар екі рет басылды толықтырып басылды ө, цивилизация орысша ендім ө... соны оқып отырсам ол кісінің та... тарихы бүкіл өркениет осы қазақтың жерінен қазақтардан шыққандығын дәлелдейді металлургияның шыққанын дәлелдейді бүкіл жазуның шыққанын дәлелдейді да біздің түркі түркілерден шыққан прототүркілерден шыққан соны қарап отырсам әлгі аңырақайдағы аңырақай деген мына алматыдан солтүстік батыста 170 жетпіс шақырым жерде бір жота бар балқаш жағына қарай ғой деймін әлі бара алмай жүрмін айтайын ол so, жерге барған жоқ екенсіз ғой бара алмай жүрмін hmm. мен тек эстампаждан ғана yeah. қарап зерттеп жүрмін енді ғалым ретінде бару міндетті емес егер сенің қолыңда материал болса бірақ оны бар, бару керек yeah, сезіуім керек и yeah. да? бірақ ана тасынан бәрінен кәдімгі тірі несін көріп видеоның бәрін көріп жүрмін сонда қарап отырсам сондағы таңбалы тас деген жер бар тас бар mm -hmm. ө, оны медоев басқан кезінде медоев деген бізде орыс орыс ғалымы иә сол кісі бүкіл петроглифтерді басқан ә, кітап қылып сонда жүр оның бер жағында әлкей марғұлан атамыз қараған бәрі қараған бір қызық жері ешкімнің көзіне жаңағы ә, таңбалы таңбаның бір интерпретациясы келмеген бір жас жігіттер жүр басқаша интерпретациялап жүр мүлдем келмейді содан алып қарасам бұл тастың жасы қанша бұл жастың ша, шамасы төрт мың бес мың жыл дейді есептейді бұл енді петроглиф дейді таңбалы тас бұрынғы кезде жаңағы жырды дейік сол кездегі танымды тасқа қашап жазған соған қарап сіз оның дінін сенімін ананың бейнесін сахнасын тануыңа болады көрдіңіз ба ондай бізде мыңдаған кәдімгі петрогтер бар ғой соны қарасам екі үлкен бейне тұр бір жағынан басына қарасам бізде оның барлығын ондай жаңағы былай құдай кейпіндегі дейді ғой орысша божество деп жүр ғой иә иә күн басты божества дейді солнцеголовые божества дейді бітті иә көбінде ана әулиелер пайғамбарларға қатысып иә содан келген ал шын мәніндей оң жағында күн басты бейне тұр күн болғанда шашағы бар кәдімгі көрдіңіз ба ә, адам кейпі асты қол аяғы бар сол жағында түн басты түн дидарлы ай ма түн дидарлы ә, болса ай ғой енді ә, түн болғанда жұлдыз да бар ғой анау мынау шашақ болса мына жақта ә, кесек кесек жұлдыздар айналдырып қойған былай м сөйтеді бұның құйрығы бар ненің құйрығы бар жаңағы бе бейненің образдың бұл екі адам ба сонда тұрған? осылай екі адам екеуі адамның бейнесінде біреу жаңағы сол жағындағысының мүйізі бар шамалы былай бірақ ә, түн деп танимын мен анау жұлдыздар қаптаған құйрығы бар неге мынау таза адамға ұқсайды бұны мен бірден ойыма тәңір мен іңір деген ұғым түсті себебі тәңір дегеніңіз таң атырушы ол күн күн дегеніңіз тәңірдің көзі біздің фольклорда тәңірдің ұлы деп келеді тәңірдің қызы деп айды айтады қызға ешқашан ай деген сөзге енді көбіне қыздар иә иә таңсық иә иә ә ай мен шолпан деген сияқты айман шолпан ал күнге күн туған, нар туған болып келеді да енді нарғыз деген де сөздер бар бірақ негізінен осылай біреуі ұл біреуі қыз жаңағы солай қалыптасқан енді түн дегеніңіз қазақтың ұғымында іңір деген күн бата бастағаннан кезден бастап айтылады яғни ол ежелгі бір ұғымның бір сарқыты соны тани білуіміз керек яғни іңір дегеніңіз бұрынғы кезде түнді алған. аталған бүкіл түн яғни күн екі бөліктен тұрады күндіз және ә, жаңағы түн біреуі біреуін тәңір билейт жиырма сағат он сағатты он екі сағатты іңір билейт деген сөз тәңір мен іңір бұл ежелгі жаңағы менің ә, бір біріне антипод қарама қарсы екі бірін бірі толықтыратын ә, полярлық үлгідегі бір сондай ә, бейне мифологиялық солай таныған біздің ата бабамыз соны тасқа түсірген шәкәрімге дейін бұл ойлау формасы сақталып келді ғой міне ерсіне дейін бұл деген әлі ойлап наурыз осы екі диалектика деген бар ғой бар бар материалистік диалектика Үм. дегеніңіз біздің ата бабамыздан шыққан Үм. бір біріне қарама қайшылықтардың тұтасуы дейді оны единение противоположностей дейді кәдімгі философия қазіргі иә ал бізде ол әуелден келе жатыр жаңағы екеуі қарама қарсы тұр бір біріне құшағын ашып бүйтіп көрісейін деп тұр Әң екі бейне иә ал енді неге құйрығы бар ол бір жағынан сайтанның бейнесі мынау адамның бейнесі түнді қазақ жаратпаған түнге қарай іс, іс бастамаған істемеген ештеңені сонда бірақ оның ә, айды ерекше қадір тұтқан өйткені ай түнді жарықтандырушы жарық себуші сөйтіп екеуі неғылып тұр оны мен тәңір мен іңір деп атадым әлі күнге дейін солай басқа аты жоқ қазақта таба алмадым мен ешқандай ол аты болуға тиісті және солай деп есептеймін мен содан келеді да жаңағы екеуінің ортасында жаңа туған тәлтіректе бұзау тұр содан кейін бір жайылып жүрген баспақ содан кейін мүйізі қарағайдай өгіз ба бұқа ма әйтеуір сиыр мал сиыр малы тәңірге қарап тұр сосын бір ә, сиыр ыыы ә, өлейін деп тұр басы төмен кеткен көтерем бұл, бұл не деп төрт сиырдың төрт күйі hmm. бұл не деп ойладың hmm. жаңа туған бұзау көктем кеңістік жаңа туады наурызда ол наурыз ана екеуінің бұлай бір біріне көрісіп тұрғаны ол күн мен түннің теңелгенін білдіреді Hmm. екеуі сондай теңгерімді тенге, үйлесімді күйде тұр ал жайылып жүрген баспақ не ол жаз ал ә, төрт мезгілді салып отыр ма сонда төрт мезгілді салып тұр hmm. көктем жаз күз анау күзде бүкіл мал семіреді түсіндіңіз ба hmm. соғымға сойылады құрбандыққа шалынады тәңірге қарап тұрғаны мен сенің құрбаныммын деген сөз hmm. ал анау өлуге қолы тимей тұрған картайған қа, сиыр ол қыс енді қазақтың ұғымында күні кешегі абайға дейін осы төрт мезгілдің ұғымы сақталған абайдың жазғы тұрғысын алсаңыз ішінде жаңағы көрісуді айтып отыр ол кісі қыстың сызы аиә ойдақы ел қырдағы елмен араласып араласыпп құшақтасып, құшақтасып көрісіп дейді шығыстағы азаматтар айтады бізде көрісу жоқ дейді кешіріңіз абайды мен жазып берген жоқпын ә hmm. батысқа барған жоқ ол абай өзінің айналасынан жазып отыр hmm. барлық жерде болған көрісу наурыз барлық жерде болған мәселе біздің осы бір ғасырдың ішінде мәңгіріп қалғанымызда көрдіңіз yeah. ба yeah. енді қазақтың ұғымында жыл бір жыл 94 төрт тоқсаннан тұрады тоқсан төрт тоқсаннан төрт тоқсан күннен тұрады төрт тоқсан үш жүз алпыс күн үш жүз алпыс күн бес күнді бес қонақ деп атайды бес қонақ бар ғой арнайы бес қонақ бар Үгі. енді көктемді жыл жылтоқсан деп атаған бұны ә, ақселеу сейдінбековтың қазақ әлемі деген кітабында бар мен көп нәрсені мен тек қана интерпретация жасап отырмын дұрыс соны танып дұрыс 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 шайнап беріп отырмын адан алып қа шайнайтын азаматтар болса мархабат шайнаңыздар ауадан алыптжоқ ауадан алып отырған жоқпын иә енді жазды жаз тоқсан дейді немесе от тоқсан деп атаған А неге көктемді жыл тоқсан дейді жыл деген сөз мына жыл өз алдына жылдың басы одан басқа жылға деген сөз яғни ол судың тоқсаны көктемде жердің бетінің бәрі су болып кетеді аласапыран болады аласапыран деген қар мен су топырақтың бәрі бғып кетеді бүкіл дүние жер бетін су дүлейі су стихиясы басып кетеді яғни тоқсан күн бойы су сүлеймен басқарады баяғы су сүлеймен деп жүргеннің өзі осы ұғыммен қатысты ау деп ойлаймын жалпы содан келеді да от тоқсан дейтін себебі жазда ә, от деген энергия қуат жазда мал да шыбын шіркей де насекомдар да бәрі семіреді бәрі қуат алады бәрі қысқа дайындалады аюға дейін иә yeah. адам да яғни 90 күн бойы от энергия аласың сен түсіндің ба яғни шөп шығады жердің беті кәдімгі тек қана энергияға қызмет етеді от ә, дүлейі 90 күн патшалық құрады содан келеді да күзде күз тоқсан болады ал күздегі жаңағы жазда шыққанның барлығы күзеледі бәрі топыраққа айналады яғни топырақ дүлейі енді 90 күн орнайды төрт дүлей бар ғой су от топырақ ауа эквитенциясы дейді ғой өмірдің негізі көрдіңіз бе соның бәрін біздің ата бабамыз білген атаған таныған таратқан тәрбиеге бәрін айналдырған содан келеді қыста жел желтоқсан дейді жел желтоқсан қыстың бірінші айы тоқсан күн бойы жел дегенің ауа ол қазіргі неде ғана тек біз желді ветер деп түсінеміз ол ауаның ауа ығысқан кезде толқыған кезде ол желге айналады тоқсан күн бойы қыс Ә, жер бетінің барлығын ауа басады қар жауға мен ол қар дегенің ауаны тазартады көрдіңіз ба осы үдеріс hmm. жыл бойы айналып тұрады былай бұл алла тағаланың құдіреті құбылысы ұлы ісі осыны қайтадан жаңарту перестарт жасау Папе. ол ұлы құбылыс ұлы іс бұл ұлыіс емес көрдіңіз ғой дұрыс өте дұрыс осының барлығы әлгі аңырақайдағы таңбалы таста сайрап тұр мен оны наурыздың паспорты наурыздың төл құжаты деп жүрмін осы аға есіңізде ме ертеректе бір азия дауысы деген бір жоба болды ғой сонда да күн басты тұрады сол ма иә енді мына сол ма сол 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 ғой солмес ретінде жүрші ол тек қана таңбалы емес көп жерде жүр және басқа жерлерде мынада жере тек қана тәңір мен іңір екеуі қабаттасып тұр басқа жерде бөлек бөлек жүр соны алады да ұйырда тек қана бұл күн басты дейді ал оның ішінде түн басты да тұр ғой жаңағы соны ажырата білу керек та үм, үм. а, ол біздің танымымыз ол бес мың жыл бұрынғы таным кемінде соны бә бәді іздеп әдейі салып кетіп тұр әрине салып кетіп тұр соны осы біздің бір академик атамыз бес жыл бұрын салып кетті соны соныосыны осыған қалдырайын біреудің ә, ә. миына бәлкім әруақ болып маған берген шығар ойымен идеямен береді ғой береді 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 ғой дұрыс сол сарт еткізген шығар жаңағы нарынбаева апамызға жаздырған болу керек а не суретін салдырған оны білмеймін қайдан екен, эстампажын салып қойыпты кітапқа оған дейін мен эстампаж таба алмай жүргенмін анау жарқын түрде кәдімгі сол үйінде түсірген сайрап тұр кәдімгі ал соның астында 12 образ 12 бейне бейлеп жүр наурызды мүшел ғой иә тойлап жүр ғой он екіңіз он екі мүшел тышқан сиыр барыс қоян кете береді бірақ олардың бейнесінде емес адам бейнесінде жоқ аналар деген адам бейнесі бірақ та бастарында әртүрлі бір анау енді бір бейне жасаған м түсіндіңіз ба бір айуандардың бірдеңесін ки ал енді қараңыз америкадағы үндейлер дейі олар карнавал жасайды ғой содан латын америкасы карнавал шығарып алып жүр ғой қазір ал ол бұрынғы кезде кәдімгі наурыздың шеруі болған яғни жұлдыздардың бейнесінде әртүрлі костюм киіп сонымен карнавал жасаған ал біз неге соны қазір жасамасқа